Сәлем достар, бүгін мен сіздерге бірлесіп орындалатын жұмыстардың қалай жасалатынын, қалай есептер түсінуге болады және де шығаруға болатынын үйретемін. Есептер шығарамын. Мінекей бірлесіп орындалатын жұмыстарға арналған есептер. Күнделікті тұрмыста екі немесе бірнеше жұмысты бірлесіп бір тапсырманы орындайтын болса, жағдайлар жиі кездеседі дейді. Мысалы, шебер мен шәкірті бірлесіп бір тапсырманы орындайды. Құрылысшылардың екінші бригадасы бірлесіп бір үй салады. Сол сияқты екі немесе үш құбырдан қатар аққан сумен хауыз толады және тағы басқа. Мына жерде солай айтып қойыпты, тағы да сол сияқты деген. Бір-біріне қарсы қозғалған екі дененің қозғалысы және өзендегі катердің ағыспен, теплоходтың ағыспен қозғалыстары да бірлесіп орындалатын жұмыстарға жатады дейді. Мінекей достар, міне жерде үлгі беріп қойыпты. Осы үлгіге қарап түсініп алсаңыздар болады. Цистернаны бензинмен бірінші насос 24 минутта толтырса, екінші насос 40 минутта толтырады. Екі насостан қатар аққан бензин мен цистерна қанша уақытта толтырылады дейді. Оны табу үшін біз мінекей мысалын беріп қойыпты. Осы мысал арқылы түсініп аламыз. Түсініп алсаңыздар, кеттік. Есепті шығаруды бастаймыз. Достар, мен бүгін сіздерге осы 695-ші есептің асы мен біріншісі мен екіншісін түсіндіріп шығаратын боламын. Келесі сабақтарда мына есептердің бәрін шығарып көрсететін боламын. Ал ендеше 695-ші есепті ғана бүгін видеода түсіндіремін және де шығарып көрсетемін. Достар, осы видеода біз 500 лайк жинасақ және де подписаться етсеңіздер, мен сіздерге рахмет айтамын және де біздің дамуымызға өте қажет. Ал ендеше кеттік. Міне, біріншісі, жиектегі білдіргенді еңлік 20 минут дейді. Ал әйгерім 30 минут. Ал жиектегі білдіргенде еңлік пен әйгерім бірлесіп терді. Қыздар мен мінекей достар, мына есепті оқимыз. Маған камерадан болған соң дұрыс көрінбейді. Кешіріңіздер, қате оқысам. Енді қазір сіздерге оқып көрсетемін. Жиектегі білдіргенде еңлік 20 минут. Ал әйгерім 30 минут тереді. Жиектегі білдіргенде еңлік пен әйгерім бірлесіп терді. Қыздар жиектегі білдіргенде неше минутта терді дейді. Теріп болады. Бұл есеп табу үшін мен сіздерге қазір көрсетемін. Достар, міне 695-ші есеп. Біріншісін шығарамыз. Бізде біріншісі осылай. Мен жаңа қате оққан жерлерінде болды. Жерлерім болмады да. Кешіріңіздер, адамда кейбір кезде шатасып кетеді. Мінекей, ең бірінші еңлік білдіргенді 20 минутта. Әйгерім 30 минутта терді. Значит, біз былай жасаймыз. Бірді білеміз, жаңағы үлгі сияқты. Бөлеміз, бізде 20-дан 1 шығады. Енді екінші бірді бөлеміз 30-ға тең 30-дан 1. Біз шатаспау үшін бірдеме, өйткені біріне мысалға ұқсап қалады. Сол үшін мен А деп шығарамын. Біріншісін А деп ойлаймыз. Мінекей 1 бөлі 30, 30-дан 1. Ал енді екінші амал, екіншісі. Оларды қосамыз, немесе азайтамыз. Біз бұны азайтамыз бұл жолда, негізі. 30-дан 1, 20-дан 1-ге азайтылады. Тең шығады. Бізде бұларда 10 болады. 10-нан береміз. 30 10-ға бөлінсе 3 шығады. 20 10-ға бөлінсе 2 шығады. 3-тен 2-ні азайтсақ, бізде 1 шығады. Сондықтан бізде үшінші амалымыз былай шығады. 1 бөлу 10-нан 1 тең 1-ден 1 болады. Бұл көбейтеміз
1-ден 10-ға. Бұлар болады 10-нан 1-ге тең, 1-ден 10-ға тең болады. Ол бізде 10-ға тең болады. Бізде жауабы, значит, осылай В жауабы екен. В жауабы 10 минутта. Міне осылай бізде бірінші осы 695-ші есеп шығады. Мен сіздерге енді 697-ші есепті шығаруға мүмкіндігім бар екен. Себебі менде память толып кеткен, өйткені сабақтар болады үшін сіздерге бір есепті шығарған себебім осы. Мына есепті де шығара алады екен. Памятім бар екен. Мінеке 697-ші есеп дейміз. Мінеке 697. Мен сіздерге 695 пен 697-ге неге көшіп кеткенді айтатын болсам, себебі біз 97-ші есепті бүгін шығардық. Міне осылай жазамыз. Мінеке бізде осылай айтады. 697-ші есепте бізде бір қойды арыстан 2 күн, қасқыр 3 күн, ал ит 6 күн жейді. Егер бір қойды арыстан, қасқыр және ит бірлесіп жесе неше күнде жейді дейді. Бізде жаңағыдай есепке қарап шығаруға болады. Бірақ біз бұл есепте қоса амалын жасаймыз. Мінеке. Бізде болады. Біріншісін бір қойда арыстан 2 күн болса, 2 күн ол 2-ден 1. Достар, мен сіздерге 1/2 демей, осылай жазбай, 1-ден осылай жазғаным дұрыс шығар. Себебі уақытты таяп қалды. Осылай жазасыздар өздеріңіз, ал мен осылай түсіндіріп кете берем. Мінеке 2-ден 1, сосын осылай үтір қойып кете салам мен. 3-ден 1, и потом 6-дан 1 шығады. Енді екінші амалымыз бізде осылай дейді. 6 күн жейді. Бізде осы қасқыр және ит бірлесіп арыстан неше күнде жейді десе, біз бұны былай табамыз. Қосамыз енді. 2-ден 1 қосу, 3-ден 1 қосу, 6-дан 1 тең дейміз. Мінеке, қысқаратын сандар бар, бізде бұл 6 ортақ бөлгіш. Бізде 2-ні 1-ге, 6-ны 2-ге бөлсек 3, 2, 6-ны 1-ге бөлсек бізде 6. 6-ны 6-ға бөлсек бізде 1, кешіріңіздер. Бізде 1 шығады. Енді 3-ті 2-ге қоссақ, бізде 5, 5-ге 1-ді қоссақ, 6. 6-дан 6, ол тең болады, бізге 1 болады. Енді 3-ші амалымыз 1-ді бөлеміз, 1-ге тең 1 шығады. Жауабы 1 күнде жейді. Міне 1 күнде жейді екен. Достар, сау болыңыздар. Мінеке, мен сіздерге есептерді шығарып көрсеттім. Осы есептерді шығарсаңыздар болады. Мен мына достар, мына есебіміз бізде осылай сіздерге түсіндірген болатын, түсіндіру. Мінеке.